Исәнмісіз, турыдан туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдретдинова бүгін программада. Жәлелнефть 60 поселок 55 яшлык юбилейін қаршылай. Жәлеллеріні бәйрәм білен республика президенті тәбрикләді. Бәйрәміміз мотор ұссын, келешекте де зор оңышлар барымызға да. Бұ хақта толырақ Жәлелден Илшат Аюпов. Береза цифрылы ферма болашақ. Азнақар районында шынды мотор традиция. Яшлар біле, үлкенлер бірге шынды зор ішіне башқаралар. Азнақайда зор ферма түзі башладылар. Ол нинди болашақ? Филиза Хамидуллина көріп қайтты. Ши хынерлеріні сәхнеді нешік көрсетірге? В танце, в движении, в песне. В каких-то задумках была задача. Волдскилз дня чемпионата на Эзерлик Серлерен. Алия Хайрдинова көріп қайтты. Волдскилз чемпионатына такси, автобус, электричка білен. Ярышлар ұзашақ Қазан Экспо майданшықларына нешек барып жетерген. Айгүл Бәдретдинова біле. Ялан қырда бірнеше скважыны янына солынған үш үйден башланған үш 60 йыллық тарихқа өрілген. Бүгін Сарман районындағы Жәлел нефть ұйышмасы юбилейін белгіләп өтті. Нефтшілерді қатларға президент Рустам Миңнеханов келді. Жәлел нефтьқа 60, бестенің өзіне 55 яш. Бүгін ол республиканың ең заманша тұрақ пункты. Юбилейға да бөлекләр зордан. Илшат Аюпов қызметіне көре болған ұлы құрметі торында. Бүгін бізде бәйрем, қонақтар күтеміз. Бесте урамнарында бейрем рухы, халық көңіл ойша түрлі миллет вакиллері өз тілінде жырлы бейі. Маңа себеп тавар, юбилей оңайынан Жәлеліні түзіклендіруге бұйыл 300 миллион сом ақша тұтыла. Йолларға асфальт төшелі, парклар яңартыла. 41 йыл бір цехта ППН да ішлеп шықты менде. Қазір бір йыл менде мына пенсияда. Әлік өзіне көре мотор еді, қазір өзіне мотор. Жәлелдегі өзгерішлеріні көрірге бүгін президент Рустам Миңнеханов келді. Йоллар түзіклендіруге ғына да республика 120 миллион ақша бөліп бере. Татнефит жәмғияті де 30 миллион көлемінде өз үлішін күрті. Өзекте яңа фонтан түзілі. Юбилей оңайынан бестегі герой шағыр Мұса Жәлелінің Мәскеуде яшаушы қызы Шулпан ханымда қойтқан. Я вообще очень полюбила поселок. Береде ғажайып кішілер яши, бесте мина бик ұшыйымында әтейме бағышланған музей бар. Соңғы йылларда Жәлел бестесінде әлігі микрорайондағына да 5 йорт социал ипотека программасы негізінде қолаңышқа тапшырыла. Бүгін мен шондайларын тағын бірсі 18 фатырлы әлігі йортта өзінің яңа хужаларын күте. Мәрдәновларының шотлығы юздерінде 4 кішілік еш ғойлы қазір өз фатырында еш ешек. Оларыны бүгін Рустам Миңнеханов құтларға кірді. Хужабекеге шешек, малайға велосипед. Президент өзі майстер-класс көрсетті. Сіздер шотынды зұр квартиры. Комнаталарда бек рахат оңайлы кухнесіғына. Бағалар рахатына өп шауап берей. Өнен. Бәйрем өзек стадионда дөуім ете, оны нефтшілер парады білен ойшалар. Республикада табылатырған құра алтынның 16%-ын Жәлел нефт үйішмасы шығара. Құрметлі нефтшілер, бекерлендарымыз, сізді бүгін шын көңілден Жәлел нефтінің 60 жылығы, әмшуші мотор поселықтың 55 жылық юбилейлары біле құтлым, исәнлік саулық барызға да бәйрәміміз мотор ұссын, келешекте де зор оңышлар барымызға да. Президент әлігі хүнер үйелерінің іші бүгінгі ілк өлем өсіш нәтижесі дей. Юбилей оңайынан ветераннар медалілер білен бөлекліне. Әнисе Ниғматуллина бір орында 30 жылдан артық қызмет құйған. Башта помощник болып, тұтынған иманнары старшы оператор болып шықтырын. Почетное звание «Почетный нефтяник Министерства энергетики Российской Федерации» присвоено. Назиф Ғимадиев 1978 жылда қызмет жолын ғоди ішші болып башлай. Ол вақытларыны яхшы хатырлайды. Башта ручной труд ішіне білен автоматизация слабый еді. Но бүгін күнде субханалла. Жәлел нефт үйішмасы 60 жыл ішінде 585 миллион тонны қара алтын шығарған. Келешекке мақсатлары заманша технологиялар һәм яңа қатламнар үзләштіру. Сарман районынан Илшат Аюпов, Рамиль Закиев, Яңа ғасыр каналы.
Ознакайда зур ферма тезілішін башладылар. Бірінші негіз тошты салуда Татарстан президенті да қатнашты. Яңа ферма 2000 баш сыйырға есепленген тәулігіне 50 тонны сүт жетіштірешеклер. Яңа фермада заманша технологияларын қуланырға жиналар. Бұл сүтнің ұс қиметін кеметірге шылық уақытта сифатын орттырға ердем етешек. Толырақ Филиза Хамедулина. Бүгіннен Ознақайда яңа зур ферма түзі башладылар. Район үшін бұ тәулігіне үстеме 50 тонна сүт деген сөз. Татарстан сүт жетіштіру бойынша алдыңғы түбек. Әлігі проект шул орыны сақларға ердем етешек. Республика сегодня в нашей стране занимает первую позицию по производству молока. И эту как бы позицию нам надо сохранить. Сохранить можно, если будем дальше развиваться. Район үшін бұл істеме үш орынары ғына түгіл, әйгдесады үсіз шығанағы да. Бүгін Ознақайлылар тәулігіне 150 тонны сүт жетіштіре. Яңа ферма болғаш, бұл сан тағында орташақ. Күтіп алған мега ферма бізді түзей башылайбыз. Негізге бірінші таш салабыз. Исан сауғына шушы ферманы түзірге, оғышларын да көрерге Алла берсе. Хазір бірде бұшқыр әмәйінде 2 елден бірде 2000 баш сыйырға есепленген зур ферма түзі ешекләр. 2 сыйыр фермасы бұзалы тұрған бөлімнер техник үшін айырым сарай комплекста барда болашақ. Инвестициялар көлемі 1 миллиардтан артып кете. Инвестицияларының бір үлішін заманша технологияларға тұташақлар. Сүтінің сифаты бірмен-бір яқшырашақ дей инвестор. Это мгновенное охлаждение молока. Сүтіне тез суыта тұрған технология қуланашақ бұл 39 градустан 8 градусқа қадар. Шынан соң ұл суытқышқа кетешек бұл шырақта сүтінің сифатын сақлап қалып бұла. Бүгінгінде қолданамыз мұндай кормушкалар бар. Әбу Ознақай агрофирмасының қазіргі фермасы 200 баш сиырға есепленген бинаны сүтіп түзіклендірелер. Әмма жетіштіруіні арттыру үшін заманша технология керек. Бүгінгінде енді біз агрофирмасының қазауыз 34 мың тонны сүт. Бүгінгінде мүмкіншілік барған көтерге 50 мыңға қадар енді. Сүтшілік тармағы ол біздің стратегиялық юнәліш. Чөнки біз Россияның бірінші номерлі субъекті 2 миллион тоннаға яқын сүтіміз. Россияның 8% сүті Татарстанда. Әйінде келешекті де өсу үшін, хаманы табышты ету үшін, әлбетті, яңа технологиялар гіл өзгеріп тұрап етінде. Міне, ел сайын біз бірнеше шушындай проектіндіға мәлге қойып келебіз. Мегаферманы 2021 елда тапшырыға планаштыралар. Ознақай районынан Филиза Хамедулин, Эрик Хабибулин, Яңа ғасыр каналы. Яңа юллар салудан алып, алма уңышына қадар Түбән Камыға бүгін бар республикадан бақшашылы шырқаты жетекшілері жиылды. Мұнды шырашылар Татарстанда Бірдем Россия партиясы тәқдимі білен ұздырыла. 2017 елда Татарстанда шли башлаған бақшашының ерті ғайлә тірегі проекті неші қамелге ашырыла. Бақшаларда тәртіп нинди? Бақшашылар хәм депутатлары шырашуынан хәбәршілері біз репортажы. Конечно. Валентина Ефремовна да кунаклар, әмі күрші бақшашылар түгіл, ә депутатлар. Вот проехали, посмотрели, честно говоря, нам очень понравилось. Кунаклар білен келешмей мүмкін түгілі сұңғыларда бақшаларда қәл шоқты өзгерді. Айруша яңа юлларға шат Валентина ханым. Дороги сейчас сделали вот удобно, хорошо. Даже на машине вот дочка приехала, намного лучше. В прошлом году вообще мучились. Бүгін Түбән Камыда 27 мыңлап бақша участогы, 29 шыркат есепләне. Здесь очень тесная связь. Бірде жетекшілік һәм бақшашылық шыркатлары арасында элемтәләр ныклы, бір-бірсен ишетә беләләр. Шулай тиеш тә, мондый мисаллар күбрәк булсын иде. Бақшаларының инфраструктура үсешін күзде тұтушы программа республикада 3-ші елін ғамәлді. Оның үстінліклі юнәлішлерін Түбән Камылылар көрірге енді үлгірді. Юллар түзіклендіріліп, инженер коммуникациялары тәртіпке кетірілі, шөпшер жи атырған майданшықлар барлыққа келі. Программа бойынша жолдар ясадылар, насослар, ол енді бәк зор помощь садоводларға, шоңа көре 20-21 елға ол программаны ұзынайттылар. Надеемся, қоя етішмеген, кірмеген программы жолларыны ясы ашақлар. Біздің карабильный росшыда бар, мұна кішілер күтер. Татарстанда енді 100 километр бақшаға етуші юллар салынған 25 километр тұшқы су өткергі шілтері. 400-ге яқын қоты күн күріш қалдықларын жиу майданшықлары барлыққа келді. Бұл мақсатларда республика бюджетінен биылғына да 250 миллион сым оқша бөлінген. Бақшашыларға ярдам программасы 2021 елға қадар зайтылды. Түбән Камыдан Гүлназ Мұниятова, Рафаэль Рақипов, Яңа ғасыр каналы. Лицензияң болмаса юлға шығып татырма. Бұйылның 1 мартынан Россияда пассажирларыны ерту бойынша яңа қанун кіртілді. Хәзір автобусы болған хәр ұйышма, хәмішмәкәр 31 июльге қадар лицензия оларға тиешейді. Бүгінгі есе Татарстанда 8 мыңнан артық пассажир ертуші бар. Шуларының ширігі законсыз ері болып шықты. Талеплерге бұйсынырға тілемеушілерінің енді жаза кіті. Руслан Хысындинов.
Норма режима дается. Казаннан Ишкаралага Василий Иванов юл юру таныклыгы алганнан бирле жилдире. Халык хар яктан тертип болганын ярата, шуңа да лицензияны вакытында алдык дей. Хазыр юлда ЮХИДИ хизмәткәрләренен дә куркып йөрисе юк. В марте бит закон вышел, сразу был. Март айында закон чыкты бит, шуңа да тиешле документны тиз орада алдык. Лицензиясыз дирергә беркем дә ирек бирмәячәк. Һәр вакыт моны тикшерәләр. Ә менә башка автобус йөртүчеләр лицензиягыз бармы дигән сорауга камерадан тизрәк кашыны кулайрак күрде. Нишләп? Лицензия алу үшін пассажир жүртүшілерге өз техникасы турында мәғлумет береге аны тахограф амғыланан системасы білән жиһазларға керек. Мұнан тыш штатта транспортның тұрышын текшіруші білгішлер де болырға тиеш. Яңа қанун ашығыш қызметлерге қағылмай. Это коммерческий перевозки или... Барлық пассажир ташушылар да лицензия оларға тиеш. Халық ертіп ақша ішләушімі, әлі өз ихтияжларын қойғыртып ерушімі ансы мөхим түгел. Әйтерге керек, 1 августта 739 лицензия берілді. Қазір түп мақсат бір қайда ресми түсті тіркелмеген халық ташушылардан арыну. Бұл закон негізінде бір ғана пассажир ертуші де рұқсатсыз маршрутқа шыға алмайынша штрафлар білән қорқыталар. Алар саллы болашақ гражданларға һәм вазифаи затларға 500 мың сум, шәхси эшмәкәрләргә 100, юридик затларға 400 мың сумға кадәр. Приоритет в нашей работе. Біздің ішімізде төп бұрыш пассажирларның қорқынышсызлығы. Пассажирларның қойда отырып кеткенін де есепке алуға керек. Әйтик, автовызылдан кеткен транспортлар техник яқтан, ә автобус жүргізушілер күн сайын медицин тексеруіне уза. Автобуслар лицензия белән йөриме, юкмы, аны махсус рейдлар уздырып беләчәкләр. Тоннель операциясы законга каршы килүчеләрне ашыкларга ярдәм итәчәк. Руслан Хусендинов, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. WorldSkills әләме эстафетасы бүген Әлмәткә барып җитте. Гадәттәгечә дөнья чемпионаты билгесе белән бергә алтын һәм алмаз талисманнар да сәяхәт итә. Әлемгә һәр торак пунктның рәсемен ябыштырып куялар. Эстафета Россиянең 24 төбәген дөньяның 20 илен кулашлый. Исегезгә төшерәбез, зур чара башланганчы әлем Татарстанның барлык районнарында да йөрүп чыгарга тиеш. Соңгы ноктасы 22 август Казан аренада. Без 5 минуттан ішші хынерлер чемпионатын ашалабыз. Қазан мэры Илсур Медшин WorldSkills қазірлікні шулай деп бәйеледі. Бүгін ол Қазан аренада түп сәхнедегі құрылмаларының нешік орнаштырылғанын көріп қайтты. Онда 300-леп артист шығыш ясайшық. Тамашашыны нешік таң қалдырмақшылар, виртуаль дүния біләншін барлықны бірләштіріп бұлама. Бұл хақта Алия Хайреддинова. Первоначальная идея была этот человек, значащий руки. Табиғат бүгін еласа да, үмітлер яқты, ішіп яуған яңыр астында WorldSkills чемпионатының ашылыш тантанасы турында фикір алышалар. Міне ол түп сәхне, нәқ ұртада орнашқан. Қатлаулы, ауыр, әйін мүхиме ақыллы конструкциялар Қазан аренада орын ала. Илсур Медшин сәхне формасында өзінше фәлсәфи мәғнә көре. Я помню, когда церемонию закрытия универсиады, да. Мы древо ставили, да? И тоже посыл был в космос. Я говорю, Алексей Геннадьевич, что это? Посыл в будущее мероприятие. Посыл вернулся. Яңырқия, әмі оңа қорап, үш туқтап түрмей, сәхненің түп үліші пирамида қойылған. Оны мониторлар білен туташ әйләндіріп алашақлар. Демек, сәхнедәгі томашаны трибунадағы күңілі мезгілеріні онлайн күзәтіп болашақ. Әлі Россияда бір топқырда қолланылмаған технологияда Қазанда сынала дүнияның 5 VR рәссамы тірі декорациялар ясаяшақ. VR-художники – это очки, и они рисуют в 3D-пространстве, и это изображение у нас передается на пирамиду. 22 августа сәхне сөйләшеп тә күрсәтәчәк. Тамашачы махсус мобиль кушымта аша тулыландырылған шынбарлык белән дә таныша. Бүген бу сәхнәне окыллы сәхнә дип атадылар. Ни өчен дигәндә, ул тамашачы белән үзенә күрә бер интерактив әңгәмә дә алып барачак. Мәсәлән, килгән кунакларның һәрберсенә дә махсус ясалган ялтырый торган элемент бирәчәкләр. Шул элементны яндырып, яисә инде сүндереп, тамашачы сәхнәдән яңгыраган сорауларга җавап биреп, үз фикерен белдерә алачак. Анатолий Илсур Медшин чемпионатны җәйге универсиада дип атый. Беренче мәхәббәт кебек йөрәккә уйылып калды дип клип тә куя. 6 ел дәвамында Татарстан зур чараларны оештыру буенча шактый тәҗрибә туплый. Сегодня мы выросли. Бүген без бар нәрсәне дә үз көчебез белән эшли алабыз. Техник белгечләрне алыйкмы, сәхнә белгечләренме? Ә иң мөһиме безнең үзебезнең артистларыбыз бар. Казан, Татарстан артистлары. Сәхнәне генераль репетицияга әзерлиләр. 300-ләп артист анда чыгыш ясаячак. Әлегә алар Казан залларында бию хәрәкәтләрен шымарта, алар аша һәр һөнәрнең мәгънәсен аңлатырга тырышабыз диләр. Синтез современного танца. Монда заманча һәм халык биюләре берләшкән кызык булачак. Музыка языла, костюмнар тегелә, зарыгып көтәбез. Костюм пока неизвестно. Костюмнар әле әзер түгел, роботларның гына нинди булуы билгеле. Олар шок катыргыч булачак. WorldSkills дөнья чемпионаты 22 августта ачыла. Билетлар инде сатуда бар. Алия Хайретдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.
Демек, екі атнадан Қазанда чемпионат ашыла. Біз сізіне оңа әзірлік білен таныштырыны дәвам етебіз. Кеше билетларыны қойдан олу тұрында сілеген едік, бүгін Қазан Экспоға нешік барып жетіп болуы білен таныштырыбыз. Екінші серия. Әйе, нәк шулай, ең тез келіп жету вариантларының бірсі ол Қазан Экспоға электричкаға отырып бару. Ярыш барған күннәріні Қазан бір темір юл вокзалынан аэропортқа қадар мақсус составлар юл алашақ. Юлда небары 28 минут, билет бәйесі небары 40 сум. Электр поездларының еру тәртебі білен Россия темір юлларының рәсми сайтына кіріп тонышырға мүмкін. Салават, электрон билетларын ұнтмағасың дұрынды? Жоқ, мұна бар. Әқазір ең үшсіз дұресірегі бұшылай барып жету варианты қақында. Ол мақсус автобусларға отырып. Олар Қазанның үш тұқталышынан сәғат сайын Қазан Экспоға қадар ілтіп тұрашақ. Шынды тұқталышларының бірсі мұна шушы Дубравная метро станциясы янында. Ең мүхімі өзің білен электрон билет болсын. Аны принтердан шығарға яйсе телефоннан электрон форматта көрсетірге мүмкін. Әқазір барлық тұқталышларының адреслары қам автобусларының еру тәртебі қақында. Дубравная метро станциясы янынан транспорт 23 август ертенгі 10-ші яртыдан, қолған күннәріні ертенгі 9-ші яртыдан алып 4-ші яртыға қадар сағат сайын кетешек. Шынды үк тәртеп қам вақыт бойынша Қазан Экспоға автобуслар Оренбург трактындағы Леруа Мерлен қам Жиңу проспектындағы Мега Сауда өзәкләрі янынан да ерейешек. Хамиде үшінші ең оңайлы ұсылларының бірсі такси шақырту. Иден алып кетелер, тұқталышқа қадар барасы жоқ. Бір ғана минусы бар, бәйесі қымбат. Бір ғана аяққа барып жету де 600-700 сумға қадар шешек. Есенсіз, айдағыз Қазан Экспоға. Қазан Экспоға барға жиынсағыз, алдан оқ әстерләніңіз һәм маршрутны ойлап қойығыз. Чемпионатқа юл хайырлы болсын үшін. Айгүл Бәдірдинова, Вадим Илларионов, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының түп шығарылышын қарайсыз алдағы минутларда. Ретро-машиналар бір орында. Вот у меня экземпляр 1974 года. 13-ші тапқыр өзуші фестиваль бұйыл нәрселер білен істе қалашақ. Бұйыл Арыслан районынан Руслан Сыдинов. Барабаннар һәм бұрғылар тауышы бітен Қазан ұрамларын яңғырата. Мында 19 коллектив қатнашачақ бүгінгі тамашада. Алар түрлі региондардан келгендер. Хәрбилер қатнашындағы оркестрны Илдар Сафиулинда тыңлап қайтты. Россияның бірінші президенті Борис Ельциннің хүкіметіні торатуы қам Владимир Путинның премьер-министр еті белгілеуіне бүгін 20 ел толды. Әлігі қорарының неші қабыл етілуі қам Путин білен бірінші шырашуы қақында Ментимир Шаймеевнің қаттерелерін реальное время интернет газетсінің оқығыз. Рестам Гинаханов бүгін түзушілеріні, түзуші үлкәсінде әшіләуші білгішілеріні, ветеранларыны хүнәрі бәйрәмләрі білен құтлады. Жауаплылық зор Татарстанда сенаға түзіліші де бара, социаль ғамәдәні объектлар сафқа баса, 40-қа яқын республика программысы ғамәлді. Инфраструктурға да шақты шығымнар тұтыла. Ел көлем проектларда зор иқтибар сыры демек түзушілерге қарата үміт зор. Строительный комплекс республики это 80-90 тысяч строителей, в зависимости от тех задач, которые мы решаем. Это по прошлому году 350 миллиардов рублей строительно-монтажных работ. Это объекты, это крупные комплексы. Шиста сайлаулар үшін Россия іштимағы қаракаты көзетушілері корпусы Қазанда өзлерінің ситуатив өзегін ашты. Анда хүкук білгішлеріні сайлау кампаниясын көзетешек. Фикірлеріні тыңлайшек, әм орындағы өзгейетке бәйе берешек. Шулайық жемағат көзетушілері сайлау күнді өз өкілерін барлық тауыш беру участықларына жіберге жиына. Ә оларының саны есізгі чүрәбіз 3000-ге яқын. Наша задача стоит в том, чтобы... Біздің төп бұрыш ұшанышылы күзетушілер корпусы түзі. Олар орында келіп шығарға мүмкін қоғиде бұзуларыны қәлі тәбілерге тиеш. Шул уақытта бір кімнің де сайлыларының ғаділігінде шегі бұларға тиеш түгін. Радио телевидениеде плакат листовкалар аша социаль шілтерлер орқылы. Россия пенсионерлары партиясы сайлау кампаниясының шираттағы этабына әзірләне. Бүгін жиылышып, кім радиода, кім телевидениеде шығыш ясайшағы турында сөйлештілер. Дайми матбуғата бастырылашақ язмаларының тіп темаларын белгіледілер. Бүтін уақытлары әлігі шуның білен бәйлі. Социаль шілтерлер күшлі ресурс деп санайлар. Шуңа мәғлүметлерін олар орқылы да халыққа жеткерге жиналар. Хәр бір сағат ішінде өсіріс көбейе. Проблемалар көбейе, мына қарадың әзірледік. Телевидение шығарушылар қашан, нендей әзірленерге керек, кім маңында бар, мына қазір бөлеміз.
Идел яры бойлап ретро ярыш Югары Ослан районында тарихи техниканы халыгара фестивалі башланды. Ретро автомобиль яратушыларына үзіншәлікле бәйрәм көтә. Сугышқа қадәрге машиналар, юлсызлықтан йөрүші техника, броневик һәм мотоциклар 100 шақырым араны узып бар мөмкинлеген күрсәтәчәк. Кубок өчен Россия, Польша, Белоруссия, Украина вәкилләре көч сынашырга җыена. Руслан Хысендинов зур ярышның үзіншәліклерін күреп кайтты. Югары Ослан районында дөресрәге зия халыклыкларында 13-нче тапкыр узучы халыгара тарихи техника фестивале башланып китте. Анда Россиядән һәм чит илләрдән 300ләп ретро машиналар катнаша. Ел саен оештырылучы фестиваль иске машиналарны яратучыларны бергә җыя. Үзенчәлекле чарага кунаклар нинди уй-хыяллар белән килгән, үзләреннән сорашты. Күрәсе килә бит халыкның. Иске машина. Менә мин дә күрәсе килдем. Шул күрергә курак килдем. Это Запорожец. Модель ЗАЗ-968. Вот у меня экземпляр 1974 года. Фестивальный инкугель мизгиллярий сэнди иртага булашак. Сугыштан сынгы техника, мотоциклар, юлсызлыктан йөрүші машиналар еш шақырым араны өтіп, өзлерінің бар мүмкінліклерін көрсетешек. Нишек кіне болмасын, фестивальның мақсаты бір болып қала. Біздің мақсат шул, көрсетірге, нишек автомобиль түзіші, бұ индустрияны советлар заманынан оқытып. Менә шушындай машиналарны дөньяга чыгарып, алар экономикага, үзебезнең хезмәткә, халыкка хезмәт итүләрен шушы машиналар белән дөньяга аякка бастырган машиналар. Фестиваль исә инде якшәмбе көнне тәмамланачак. Иң активларга бүләкләр һәм шулай ук бурычлар билгеләнәчәк. Югары Ослан районыннан Руслан Сынҗинов, Андрей Синтальцев, Яңагасыр каналы. Барабаннар, бырғылар таушынан йырт диварлары дірілді. Хәрбилер башқарған жырларыны қатта музыкаға битараф болғаннар да қоя барғанларын ұнытып тыңлап тұра. Фанфары Казани деп аталушы халықара фестивальге 700-ден артық қатнашушы жиылған. Бүгін оркестрлар бауымын ұрамы бойлап өтті. Ғадәти үш күнін ұнытылмастық бәйрәмге әуірілдірген хәрбилер білән Илдар Сафиулин аралашып қайтты. Иң беренчеләрдән булып менә шундый шибер кызлар үтә. Барабан кагу ритмы кебек аларның һәр хәрәкәте төгәл һәм тигез. Музыка коралларында уйнаудан тыш оста итеп биеп тә алалар. Ә монысы инде ир егетләр. Аларның ялтырап торган погоннарыннан күзләр чагыла, ә чын хәрбиләрчә көчле итеп чыккан тавышлардан колаклар яңгырый. Хәтта диварлар селкенә сыман. Марат Кадыров бу фестивальгә нигез салучы. Ул бу чараның тарихын бик яхшы хәтерли. Мин аны үзем уйлап чыгардым вакытында. Аны мөхәммәт Форс туры кабатит, Хайди Дохтаид туры әйткәндә, беренче мәртәбә без аны фестивальне үткәрдек МВТ-дә. Ул вакытта культурный центр МВТ аталай иде. Өченче фестиваль уже бездә үтә, Зилә Рахимьяна бездә үзенең кодатасын алды. Халыкара фестиваль 8-нче тапкыр оештырылган. 19 хәрби оркестр чиратлашып, Баумын урам буйлап уза. Хәрби оркестрларның көчле тавышыннан бөтен Баумын урамы яңгырап тора. Тагын шунсында әйтергә кирәк, монда музыкаль белемнәрдән тыш хәрбиләрнең бик көчле булуы да шарт. Менә мәсәлән, әлеге барабанның авырлыгы 13 килограммга якын. Аны күтәреп, барлык урамнан үтәргә кирәк. Шул ук вакытта ритмны да саклап калу шарт. Быелгы фестивальдә Росгвардияның 6 коллективы чыгыш ясый, шул исәптән Казанныкы да. Хәрбиләр өчен парадта йөреп чыгыш ясау гадәти булмаган күренеш түгел. У нас 15 человек для того, чтобы попасть на... Безнең коллективта кеше күп түгел, 15 музыкант. Хәрби оркестрда чыгыш ясау өчен яхшы музыкант кына түгел, ә яхшы кеше дә булырга кирәк. Казан үзәгеннән узучы мондый тамашага битараф калу мөмкин түгел. Урамдагы халык хәрбиләрнең чыгышына таң калып йотлыгып тыңлый. Исключительно положительные эмоции. Мы пришли с ребенком посмотреть на этот парад. Второй раз приходим сюда. Каждый год приходим. Вообще отлично. Оркестрлар чыгышы Казаннан тыш Биектау районында да булды. Бауман урамындагы йөрештән соң хәрбиләр Кремльдә Кол Шәриф мәчете янына җыелды. Иртәгә һәм ял көне тынлы уен коралларын Казан аэропортында Шереккүлдә тыңларга мөмкин. Илдар Сафиуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңагасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Бу көннәрдә хәрбиләр Казанны гөрләтә, ә спортчылар уңышлар ничегрәк? Ә безнең спортчыларыбыз бу көннәрдә чит илдә уңышларга ирешә, мәсәлән, суга сикерү буенча Татарстанның 2 егете дә алтын медаль белән бүләкләнде. Искиткеч котлыйбыз аларны. Әйе, чын күңелдән тәбрик итәбез. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң Яңагасыр каналында гына калыгыз. Хочешь «Ладу» в кредит? Пожалуй, лучший кредит и в автоцентре «Парус». В Казанском цирке с 26 июля в грандиозном гигант-шоу «Индийские слоны». Здесь такой чистый воздух и так много солнца, что именно здесь собирают бета-чай. Бета-чай для самых любимых.
Глобальное снижение цен в автоцентре «Марка» на Чуйкова. Новый Nissan Qashqai от 1 миллиона 110 тысяч рублей. Звоните 4-5-3-1. Хотите жить в живописном районе в пригороде Казани? Летнее предложение от жилого комплекса «Акварели». Двушка от 2,5 миллионов, однушка от 1 900 000. Звоните 248-72-00. Хочешь получить «Ладу»? За наличный расчет выгодно? Тогда тебе в автоцентр «Парус». Суға секірген сайын олтын медаль. Бүкіндерді Украинда судағы спорт түрлері бойынша Европ чемпионаты бара. Әлгі дәрежелі спорт ярышында біздің республика зігітлері ең юғары ұңышларға ерішті. Татарстан спортшылары Европ чемпионатында олтын медальлер яулады. Бүкіндерді Киевта судағы спорт түрлері бойынша ярышлар бара. Республика зігітлері Никита Шлейхер бен Александр Белесов 10 метрлі қоланчадан секіру бойынша ең юғары нәтижелер көрсетті. Синт спорт клубы вәкілләре чемпион болып танылдылар. Күмеш медальлер Киев спортшыларында, ә бронза Бейік Британия вәкілләрінде. Никита Шлейхер 3 метрлі трамплиннан секіруде де шығыш ясай. Венгрия башқаласы Будапештта теннис бойынша жәйге Европа көлеміндегі ярыштар ахырына яқынлашты. Онда 17 яшқа қадар болған қызлар ұсталықларын көрсетті. Әлгі ярышта да республикамыз қызы призорынға көтерілді. Россия жилма команд составында Татарстаннан Полина Кудерметовда Илданан яқылады. Біздің теннисшілер ширек финалда Белоруссиядан келген күндешлерін жеңді. Ярым финалда французлардан да үстін шықтылар. Әх хәлеткіш ойында чехи спортшыларын 3-0 есебілен тормал етіп, олтын медальлер яуладылар. Спортшыларына тәбрик етебіз. Рубин футбол командасы алдағы ойынға да әзірлене, игілікті ғамәлләр қылырға да уақыт таба. Қозан футболшылары янына футболға мөкіббен болған балалар келді. Футболшылар оларының ұшанышын оқларға тұршып, алдағы ойынға жиына. Жылы етіп қоршалалар һәм бүләкләр ләшәләр. Лайышның балалар йортында тәрбиеленушілер Рубин командасының ашық күнгілерін тамаша қылды. Яшләр үшін бұл ұнытылмаслық уақиға. Туп белән идарә итүгә зур игътибар бирелә. Һәр олым, һәр күнегү җентекләп өйрәнелә. Монда бернинди дә вак тиякләр юк. Бу бик кызык уеннарның берсе булачак. Ник дигәндә, Краснодардагы стадион ул Россиядә иң яхшы спорт корылмаларыннан санала. Ондагы мохит хис-кичерешләр аңлатып бетерә торган түгел. Устаз белдергәнчә, кай вакыт җиңелү дә зур уңышларга ирешергә этәргеч ясый. Көндәшләрнең мөмкинлеген дөрес бәяләргә һәм хаталарны кабатламаска тырышырга кирәк. Кунактагы уеннан соң Рубин 18 август көнне үз тамашачылары алдында Арсеналны кабул итәчәк. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Алдагы ял көннәрегез матур үтсен, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Күптәннән яңа аш бүлмәсе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ташламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 2 167 166. Төгәлрәк мәгълүмат danil.mastermaster.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта урыны белән яңгыр явуы көтелә. Температура 21 градус. Республикабызда һава шартлары сөендермей, шулай ук җилле һәм яңгырлы. Кайбер районнарда яшен булу ихтимал. Температура 23 градустан артмый. Дөнья көнчыгышта температура 22 градуска кадәр. Татарстанның дөньяга Әгерҗе Минзеле Менделеевскийдан циклон хакимлек итә. Һава шартлары үзгәрмәй диярлек. Ял көннәрендә суыта һәм яуын төшүмнәр кими. Дөнья көнбатыш, Орша, Кукмара, Балташта кичкә таба яшен булу ихтимал. Температура 21 градуска кадәр. Көнья көнбатыш, Болгар, Буаш, Брәлдә дә көн болытлы һәм яңгырлы булады дип фаразлый синоптиклар. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта булытлы һава, температура 22 градус. Урамда һава торышы нәкъ менә без теләгәнчә булмаса да, ял көннәрен якынарыгыз янәшәсендә җылы итеп үткәрегез. Доктор Ос федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Пациентларны умыртка авырлары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операцияга юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка багынасын элекке хәленә кайтарга ярдәм итә. Бүсер кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авыр түбедә хәрәкәтләнү җиңелләшә. Аквапарк Брионикс – это отдых для всей семьи. Здесь комфортная детская зона. Здесь не нужно таскать рыги на себе.
Здесь не нужно стоять в очередях. И все это по доступной цене. Аквапарк «Барионикс» на Гафури 46. Тапшырының иғанышысы Гафури урамы 46-й ертта орнашқан «Барионикс» аквапарка. Балалар үшін уйын залы, оңайлы кейіні, шешіні бөлмелері, тоға автоматик рәуіште көтеру жайланмасы. Бұлай бәйеден яқшы ел сіздің үшін. Башқалабыз Қозанда яңғыры яу ихтималы ос, температура 23 градусқа қадар. Дүния күн батыштан орташа тезлікте жел. Атмосфера басымы Түркіміш бағанасының 746 мм тәшкелейді, хауаның шағыштырма шадымлылығы 66%. Жерінің магнит қаратыныш. Бүгінгі мінәш олар, сау болығыз.